Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Жалпы менің өзімнің жеке ойым осы қаржылық сауаттылық мәселесі Қазақстанда барлық мектептерде үйретілуі керек деп есептеймін. Өйткені бізге кішкентай кезімізден, яғни бір саланың маманы болуға, бір білімді үйренуге және сол бойынша жұмыс жасауға үйретеді. Бірақ негізінде түптеп келгенде ақшамен тікелей қарым-қатынас жасайтынымыз анық, бірақ ол жөнінде бізге ешкім білім бермейді. Соған қатысты мектеп бітіріп, оқу бітірген жас маман өзінің ақшасымен түптеп келгенде кемінде бір 30 жасында ма нақты қарым-қатынасқа түсіп бастайды. Өзінің бұлай жүре берсе, яғни белгілі бір дәрежеде үй немесе көлік ала алмайтынын түсініп, орта жасқа келіп қалған кезде барып өзінің есін жиып бастайды. Менің айтқым келген нәрсе осында: кішкентай кезден өсіп жатқан балаға түсіндіріп, ақшамен қарым-қатынасты үйретіп, қолына ақша беріп, онымен жұмыс жасап үйретсек, біздің жағдайымыз, Құдай қаласа, келешек ұрпақтың жағдайы бұдан жақсы болар еді деп ойлаймын.